Жамбыл облысында бірнеше білім ошағы мен бөбекжай қожайыны әділдік сұрайды. Айтуынша, бизнесіне көз түккендердің қолдан іс қозғап, аяқтан шалуынан шаршаған. Бір жылдан бері ізімнен ісіммен бір ілік таппаса да, білім бөлімінің түбі жоқ тексерісінің таусылар түрі жоқ дейді. Осылайша 1300 балаға тәлім беретін оқу ұясы мектеп емес тексеріс алаңына айналған. Бала емес күнде комиссияның әлегімен жүгірген ұстаздар бүгін көмек сұрап көшеге шықты. 8 жылдан бері ағартушылық саласында кәсіп еткен Нұргүл Түлендиева есімі қордайлықтар үшін таңсық емес. 6 бөбекжай бір мектебінде 1300-ге жуық бала тәрім алады. Бірақ былтырдан бері бұл ұжымның берекесі қашқан. Себепсіз сан мәрте сау өтіп келген білім бөлімі құрған комиссияның таққан кінәсі жоқ болса да, жаққан күйесі көп болды дейді кәсіпкер. Қандай тексеруші кеп тексерем десе де мен бәріне дайынмын, бірақ оның бәрі заңды болса деп. 10 айдың ішінде мысалы ешқандай тексер сыпысы да жоқ, ешқандай прокуратура білмейді, не основания жоқ, баса көктеп кіру. Сонда бәрі мен 8 рет кеп тексерді. Бұл жағдай 500-ге жуық адам істейтін ұжымдағы ұстаздардың да ұнжырғасын түсірген. Олар тексеріс тоқтатылсын деген талаппен көшеге шықты. Қаншама тексерістер келіп отыр. Сол тексерістің бәрі бізге көңілімізге, мына сабақ беруімізге кедергі жасайды ғой. Әр уақыт біз соны қашан тексеріс келесі деп күтіп отырамыз. Әділетсіз тексеруден, әділетсіздіктен біз өзіміздің істеп отырған жұмысымыздан айырылып қаламыз деп отырмыз. Әділдік сұраған педагогтар аудан прокурорына арнайы барды. Созбалаңға салынған істің нүктесін қоюға, жазылған арыздың жауабын аузынан естуге асықты. Біз өзіміздің тапқан айымыздан, может быть, шегінеміз, бер қарай сторону уменьшения, облегчения. Мен прокурор болғанымен, біз деген, сіз ойламаңыз, что ана біреуді іс сотқа түссе, болды, оны обязательно соттаймыз деп. Жан-жағын көреміз. Жылға созылған дау нүктесін сотқа сілтеген прокурор көпе көріну тексерісінің заңсыз екендігін растады. Ол үшін білім бөлімі басшысының беті қызарды. Осыған байланысты прокуратура ұсыным берді, ұсыным қаралды, ұсынымның негізінде маған тәртіп шара қолданды қатаң сөгіс түріндегі. Айта кетер жайт, кәсіпкерге мемлекеттік қызметкерге пара берді деген айып тағылған, бірақ іс қозғаған құзырлы орган өкілдері дәлелін таппаған көрінеді. Бұған дейін сотқа жеткен істі аудандық сот қылмыстық құрамның жоқтығын айтып бір қысқартқан екен. Нұрайдын Рахай, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Жамбыл облысы.